Саламатсыздар ма, қымбат достар? Әлия әлемі каналында мен бүгін мына бір әсемгүл ктенанта және оның өсірілу жайы туралы айтқым келіп отыр. Ктенанта және калатея дейтін гүлдер бір-біріне өте ұқсас. Олар маранта тұқымдастарына жатады. Ал сіздер білулеріңіз мүмкін, осы секілді маранта тұқымдастарына жататын гүлдерді халық өзара ел ішінде тілекші гүл, молитвенное растение деп те атайды. Себебі таң атқаннан жапырақтарын жан жағына жайып тұрған осы гүл кеш бата бет сипап алақан қусырып тілек тілегендей ішіне қарай жапырақтарын жиып алады. Бұл гүлдің тілекші гүл әрі менің өзімнің университетімдегі кәсіподақ ұжымы 50 жас мерейтойыма сыйлағандықтан осы гүлді бір айрықша жақсы көремін. Тілеуімді тілеп отырғандай гүл деп өзім сезінемін. Енді осы гүлдердің өзі ашық алаңқайда табиғи ортада да өседі. Табиғи ашық ортада өскен гүлдер гүлдейді, ал үй жағдайында өскен бұл гүл гүлдемейді. Енді осы әсем ұзынша жапырақтары жебеге ұқсас, бұл гүлдің ұзындығы үй жағдайында 90 сантиметр 1 метрге дейін жетеді. Ал тап осы тұрған күйінде өсіп тұрғаны бұл 55-60 сантиметр. Енді ең басты ерекшелігі жақсы суаруды ылғалдыға жетеді. Мына топырақ беті бір алақан саусағыңызды салып топырағын қарайсыз ғой, беткі жағы құрғап тұрса онда суаруға жет. Ал су міндетті түрде үй жағдайында тұндырылған жылы су болғандығы жақсы, сонда ол керемет өсе бастайды. Жас өсіп келе жатқан гүлдердің бұл түрін әр көктем сайын ыдысын ауыстырады. Ал өсіңкіреп кеткен жағдайда бір 3-4 жылда бір ауыстырса да болады екен. Топырағы жеңіл борпылдақ болуы қажет. Және тағы да бір осы топырағына қажетті керек зат бұл гүлдер салонында болады. Древесный уголь деп тұрады. Яғни ағаш көмірінің ұнтақтарын қосса жақсы өседі екен. Жапырақтары қою, қанық, әдемі болады. Енді ал өзім тыңайтқышқа, мен өзім мына көпшілігі біледі, мынандай асмакот дейтін тыңайтқышты қосамын. Бұл 3 айға, 4 айға, 6 айға арналған түрлері бар. Бұны мен мына топырақ арасына араластырып салып жіберемін. Бұл асмакот деген тамаша тыңайтқыш, құрамында гүлдерге қажетті бүкіл элементтер бар. Міне, осы мен 3-4 ай сайын салып отырмын. Топырақтың арасына осылай араластырамыз. Әр суарған сайын бұл жаңағы түйіршіктер ісініп, мына топыраққа қажетті элементтер сіңіп отырады. Сонда жақсы өсе береді. Бір жұмыс басты адамдар үшін бұл жақсы тыңайтқыш. Және осы гүлдер жапырақтарына мезгіл-мезгіл жаңағы мына су бүркіп отыруды қажет етеді. Менде міне мынандай бір тамаша су бүркігіш бар. Міне біз бұны былай етіп аламыз. Өте жақсы, өзіме ұнайды. Міне көрдіңіз бе? Осылай суды жылы су болуы керек. Менің үйімде енді фильтрлі су бар, соны пайдаланамын. Ықтап бүркейміз. Содан кейін мына жапырақтарын сүртіп алып, ылғалын сүртіп алып отырсаңыз тіпті жақсы жарқырай түседі екен. Енді ктенанта гүлінің тағы да бір айтуға тиісті кеңесі, желдетілген ауаны сквознякты мүлдем жақсы көрмейді. Ондай жағдайда мына жапырақтарының жан жағы қурап әлсірей бастауы мүмкін. Ал жарық қаншалықты қажет? Мәселен, бұл үлкен гүл болғаннан кейін мен мына еденде терезеге жақын жерде ұстап өсіріп отырмын. Бұл тропикалық өсімдік ең бастысы 70% ылғалдыға жетеді. Осы жағын ұмытпай ескергендеріңіз жөн. Менің видеомда кеңес алсаңыз, мен қуаныштымын. Рахмет, сау болыңыздар.